Сіздер Дархан Дала жобасын көріп отырсыздар. Қалалар мен ауылдар, кәсіпорындар мен мәдени орталықтар, іскер адамдар мен өнерлі жандар. Кең байтақ елімізді шарлап жүргендегі мақсатымыз оның ғажайып әрі алуан түрлі сұлулығымен сіздерді таныстыру. Туған жерге деген махаббат біріктірген, арманы асқақ, мақсаты айқын адамдар тұратын елді мекендерге бастайтын мыңдаған жол бар. Ұлан ғайыр аумақты алып жатқан Дархан даламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Темір жол мамандарын қоспағанда бұл сөзді көп қолданбайтынымыз анық. Тіпті бірінші рет естіп отырғандарымызда бар шығар. Бұл бағыттағыш бұрмалар. Я ата айтып тұрғандай, рельстердің бағытын өзгерту қызметін атқарады. Ендеше әңгімені сол бағытқа бұрайық. Бағыттағыш бұрмалар дегеннен кейін қай аймақта немесе қай зауытта өндіріледі екен деген сұрақтың туындауы заңдылық. Алайда бірден айта кетейін, бұл өнімді шығаратын зауыт елімізде жалғыз. Ол Екібастұз қаласындағы Проммарш комплект жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Кәсіпорын жұмысын алғаш 2012 жылдың 3 шілдесінде бастаған. Телекөпір арқылы елбасының өзі ашып берген өндіріс ошағы бүгін күні 580 адамның екі қолдарына бір күрек тауып беріп отыр. Өте аз уақыттың ішінде 800 адамды жұмыспен қамтитын боламыз дейді кәсіпорын басшылығы. Жоба құрылысын жүзеге асыру республикалық индустрияландыру картасы аясында қолға алынған. Началось все в 2010 году. Барлығы 2010 жылы жобалау жұмыстар арқылы басталды. 2010 жылдың аяғында біз осы аумаққа зауыт саламыз деп шештік. Бізге дейін бұл жер бұрынғы механикалық ремонт жасау зауытының орны болған, яғни кеңес одағынан қалған ескі құсқы қалдықтар еді. Кәдімгі үлкен аумақты алып жатқан қоқыс алаңы. 2010-2011 жылдары құрылыс жүрді. Оның ішінде ескі цехтарды қалпына келтіру жұмыстары жүргізілді. Жаңадан басқа да цехтарды сала бастадық. Станислав Борисовичтің өзі біраз жылдарын осы Екібастұз қаласында өткізген. Осы өлкеде мектеп қабырғасын тәмамдап, Ресей мемлекетінде жоғарғы білім алады. Ал 2006 жылы отанына қайта оралуды ұйғарады. Дәл сол уақыт осы жобаның алғашқы қадамдарына тұспа-тұс келеді. Өзінің еңбек жолын өндіріс ошағында қарапайым қара жұмысшыдан бастап, кейін бас механик, бас инженер сынды жауапты қызметтер атқарады. Бұл кісінің еңбек жолы нағыз еңбек қорлықтың үлгісі, кейінгі жастарға үлгі. Өйткені бүгінгі күні Станислав Борисович Проммарш комплект жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры. Кеңес одағы кезеңінде Қазақстан темір жолы 9 жолдың торабында орналасып, ең үлкен жолдардың бірі болып саналған. Санмен айтсам, 15 бөліктен құралып, 11 мың шақырымды қамтыған. Сол кезеңдерде Қазақстанда әлемдік рекорд орнатылып, дәл осындай бағыттағыш бұрмалары бар темір жолдардың үстінен 40 мың тонналы 440 вагон жөнелтілген екен. Ал 2006 жылы коммерциялық мақсаты бар құрылымдар жүзеге асырылып, бұл зауыт шикізаттарды алып сатарлықпен айналыса бастаған. Бірақ арада ұзақ уақыт өтпей, өндіріс ошағының әлеуеті басқа арналарға ойысты. Біз қазір бағыттама бұрмалар жасайтын дирекцияның аймағында тұрмыз. Бұл жерде біз бағыттама бұрмаларын шығарамыз. Біз бұл жерде 5 аралықтан тұрады. Біз ең басты шығаратын өнімдеріміз ол бағыттағыш бұрмаларға қажеттілік айқастырғыштар, рем комплект жинақтаушылары, сосын нағыз бағыттағыш бұрмалардың жиынтығын жинап шығарамыз. Енді осы зауыттың шығару қуаттылығын білсек, жылына қанша мысалы сандарға қойсақ? Енді біздің зауыттың шығару өнімділігін сапасы мысалы бір жылда біз деген 1000 бағыттағыш бұрмаларды жиынтығы шығарамыз, және 1000-ға жуық айқастырғыш шығарамыз, және жөндеу жиынтығын 2000-ға жуығын жинап шығарамыз. Өзіміз дәл осы цехта қанша адам жұмыс істейді? Біз осы цехта бүгінгі күнде дирекция бойынша 145 адам жұмыс жасайды. Зауыттың алып жатқан көлемі 30-40 гектарды құрайды. Бағыттағыш бұрмалар, жөндеу жиынтықтары, дөңгелек жұптары мен темір жол білдектерін шығарумен айналысады. Еліміз бойынша алғашқы дайын өнімдер осы зауыт кешенінен тұтынушыларға жол тартқан. Жылына 1000 бағыттағыш бұрмалар, 1000 крестовиналар, 75 000 дөңгелек жұптары қолданысқа қарай осы кешенінен жөнелтіледі. Негізгі тапсырыс берушілері Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы. Мысалы, үлкенді-кішілі басқа да өндірістік бағытпен айналысатын зауыттардан тапсырыс қабылдайды.
көмір шығарумен алысатын кәсіпорындар үшін де бағыттағыш бұрмалар әзірлейді. Осы 5 жылдың ішінде 2500 бағыттағыш бұрмалар және жылына 2000 жөндеу жиынтықтарын шығарады деп есептеп, 5 жылға көбейтіп санағанда 10000 дайын жиынтық пен 5-6000 кристабиналар зауыт өнімі деген атқа ие. Міне мына зауыттың бүгінгі алып жатқан аймағы бұрын ешкімге қажет жоқ қоқыс айлағы болған. Бірақ бір ғана мезетте технология мен техногендік өзгерістердің арқасында осындай зауыт орын тепті. Үлкен кәсіпорын болғандықтан өзіндік артықшылықтарда болатыны белгілі. Айтпақшы, көп деген жас мамандарға, жұмыскерлерге әлеуметтік қолдау бар. Мысалы, туған күн бола қалса, немесе зейнетке шығару сияқты атаулы күндер ескерусіз қалмайды. Көп балалы отбасыларға да көрсетілетін көмек ерекше. Когда мы запускали это производство, мы сделали основной упор на молодежь. Негізінде біз ең басында басты назарды жастарды жұмысқа тартуға бұрдық. Біз секілді кеншілер қаласына көп деген мамандықтардың қажеттілігі туды. Қазіргі уақытта біраз жоғары оқу орындарымен бірге тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейміз. Біз үшін арнайы қарапайым жұмыскерлер мен инженерлерді де дайындап, оқытып шығарады. Жұмыскерлердің 99% осы елдің азаматтары және осы қаланың тумалары. Жұмыскерлердің орташа жасы 30 бен 32 жас аралығы. Промаш комплект ол тек қана жұмыс істеу емес, сонымен қатар демала отырып, бос уақытыңды тиімді пайдалану дейді өндіріс басшылығы. Жұмыскерлер үшін жұмыстан тыс уақытта спорт залдары мен бассейндер бар. Бұл олардың салауатты өмір салтын сақтау үшін аса маңызды. Осындай игі шаралардың жүзеге асуынан жастарға деген қолдаудың бар екені байқалып тұр. Қазіргі уақытта адам үшін ең маңызды ол бір баспананың болуы. Бұл мәселеде оңынан шешім тапқан жастарға басыбайлы үй сатып алып бермесе де тегін үй жайымен қамтамасыз етеді. Яғни жұмысыңды адалынан бітірсең, жылы үйің де дайын. Қазір осында тұрып алып тілге тиек ету, былай болған, жоқ, былай болған деп айту оңайдың оңайы. Бірақ сөзіме сеніңіздер, осындай тұрған жерден үлкен алып зауыт салып, өндіріспен айналысу, оны дамылсыз дамыту оңай болмағанына уақыттың өзі куә. Бағыттағыш бұрмалар жасаудың өзіндік тәртібі де бар. Ақтөбе қаласындағы рельс жасау зауытынан келетін әзірлемелерді өз кешендерінде қажетті мөлшерге немесе көлемге келтіріп алады. Одан кейін әзірлемелер фрезерлік станоктарға жеткізіледі. Келесі қадам тиісті цехтар мен бөлімдерге дайын өнімді жасау үшін жіберіледі. Тек қана осы бағыттағыш бұрмалар дайында бөлімінде 145 адам жұмыс жасайды. Олардың барлығы мақсат түрде тек осы бағыттағыш бұрмаларды әзірлеумен айналысады. Тапсырыс берушінің талаптарына сай өнімдердің сапасын жақсартып тұрамыз дейді бөлім директоры. Мысалы, оларды тасымалдауға ыңғайлы болатындай қылып өндіру басты мақсаттар екен. Міне, мыналар бағыттағыш бұрмалар деп аталады. Дәл қазір еліміздің темір жолына қосқан үлесім болсын, бағыттағыш бұрмаларды міне мынандай арнайы қаптамаларға бекітіп жатырмын. Барлығы еңбектің арқасында іске асатыны белгілі. Бүгін сіздерге көрсеткен мысал, яғни осы кәсіпорын шынымен де барлығын жаңадан бастаған. Ең қуантарлығы жастарға деген қолдаудың көрсетіліп жатқандығы. Сіздермен бірге болған Дархан Дала бағдарламасы келесі аптада қайта жүздескенше.